Мағрипа шаштаразда. Ағай, шашымды каштан цветке бояп бересіз ба? Бояймыз ғой. Мал орындыққа. Ойбай, шашың немен жүрсің? Киіз болып кетті ғой. Ағай, мен реклама көрдім да. Ферри дейтін нәрсе майды кетіреді деген екен. Бүгін ферримен жуып шықтым ағай. Басың істей ма ферри? Ыдыс жуады. Жоқ, жаңа кірсаммен жуып шықтым бірақ шығар. Ағай, не істеп жатсыз? Ағай, ақшасын төлеймін ғой, не істеп жатсыз? Басың жуып алайық та. Сөйтіп айтпайсың мен, ана видеолар есіме түсіп кетті ғой. Мына 10 рет жудық, бәрі ашылмайды бас. Айтып отырмын ба ағай, миымның терілеріне дейін сіңіп қалған кір. Мен мына шашымнан бөлек, мына жақтарымда да бір шаштар бар да. Соны алып беріңізші ағай. Ондай алмаймын. Ағай, 10 000 беремін. Жоқ. 10 100. Давай. Че, қалай, ұнады ма? Мә, ағай, рахмет. Күшті алады екенсіз ағай. Алған жоқпын ғой мен, жудым просто. А, жуып тұру керек па? Жуып тұру керек. Мә, по-любому күшті. Ей, кімсің сен? Мен джинмін. Джин? Иә. Кәм үш тілек орындайтын джин ба? Дәл өзі. Тез-тез үш тілегіңді айтшы, мен уақытым жоқ, ұйықтауым керек. Так, не айтсам болады екен? Колбаса ма? Ей, қоя тұрса, күтсей. Айттым ғой енді, сен босай тез-тез. Ей, ашын айта салдым ғой мен, сонда крокодил сен, крокодил бересің ба? Ей, мынау, ей, күтсе бірақ тілегім алды ғой. Ту, бош енді, ойланшы енді тез-тез. Ей, күте тұрсаң енді, тоқтай тұрсаң. Мә, осындай кезде ауызға құм құйылып қалады ғой. Компьютер ойнайтын адамдардың типтері. Мапақ, оянсай. Оянсай. Брат, мына бір нәрсеге кіріп кетті, мына контрға кіргізбеші, кеш. Қарамай ойнасай, оу. Жө ғой, неше дейді. Жө. Брат, біреу үш, бес. Бес. Кез болған ғой? Сен өзіңе компьютер ашып алса или ал көрсе барса ана. Алло, қаяқтан жүрсіңдер? Ана Керей қаңтар 28-ге келсеңдер, сол жерде тобға дейін деп отырмын мен. Компьютерді көрші. Ма пох, мағна, ма пох, ма. О, Бақош братан, көрінбей кеттің ғой братан. Жаз болса көшеге шыққым келмейді менің. Жайша ма? Қыздар қысқа киінеді да просто деп қоясың. Райондағы Бақош братан. Кешке шөп келем, дайын болыңдар, шөп. Болды братан, дайындаламыз ғой, баклашка анау мынау бәрі шығады. Баклашка жайша? Сен қандай шөп айтып отырсың? Жоңышқаны айтып жатырмын мен қазір. Сиыр, мал жейтін ше? Мал. Братан, көп қаналар. Көріп тұрмын, қашан келеді балалар? Келеді ғой. Қашан? Кеше кетті ғой армияға. Шығарып салдық қой, нормально шығарып салдық қой. Енді бір жыл тұрамыз ғой осы жерде. Аяқ киім шлеп киген сен не? Иә. Менікі Найк қой. Енді? Давай, братан. Братан, 7 майға қандай подарок алдың? Кіндігімнің астындағын алдым ғой, братчик. Дымдамапсың да, иә? Ремен алдым, мал. Иә? Ремен кәдімгі. О, Бақош, қалай жағдай? Братан, Бақош, братан, Бақош, братан. Е, отыршы мына, қол күресіп кет. Бақош дей бер. Балаларың жинашы кеш. Темекі пустой болып қапты ғой, таусылыпты ғой темекі. Енді? Енді дейді. Магазинге барып қайтайын онда мен. Болды, горелла алсай, ішесің бар онда горелла, екі горелла ал. Екеуін аласың. Тігеді екенмін ғой, бәрін тігеді екенмін ғой. Ставканы ма, братан? Жақтарыңды, жақтарыңды, жақ мынау, жақ. Құрсай магазин. Болды, братан. Сенің жынды класстастарың. Апай, сізге Асқар пародия саламын дейді. Салшы, апай, салшы. Апай, мына жер емес, мұртына қарасаңшы, сіздікіндей мұрты бар. Басым ауырып тұр, қайта берсем. Бастың дәрісі. Апай, мен тісім ауырып тұр еді, қайта берсем. Бастай бір, тістің дәрісі. Апай, мен асқазан. На, асқазан дәрісі. Апай, мынау медпункттан дәрі ұрлап жүр мынау. Мал, мамам істейді просто. Мамасы екеуі ұрлап жүр апай мынау. Ағай, мен сабақ айтайыншы. Ағай, айтайыншы, ағай. Мынау дайындалып кел. Ағай, медетті айтсыншы. Иә. Медет айт. Мал, мен дайын емеспін ғой. Дайын емеспін, апай. Орын айтам, ағай. Ағай, біз ертең сабаққа келмейміз деп шештік. Неге? Ертең воскресенье ғой, ағай. 10-шы ғасырда түрі онша емес адамдарды зынданға қамаған дейді. Ағай, сіз қалай шығып кеттіңіз? Ей! Мал, өзіңе қарап. Мен танысым бар ол жақта. Үздік дәрігерім, ассалаумағалейкум. Көтке кірмеші. Ұстап қалды ма тағы? Өз сорлы, нәкә. Егер де Шәріп дәрігер болса, Күніге азанда ұйқыдан тұрған кезде мына дәріні ішесіз. Ол дәрі ма ол? Шеше, насвай шашам ғой бұл. Диагнозыңызды анықтау үшін сіз анализ тапсыруыңыз керек. Осы жерге ма? О, шеше. О май гад. Осы жерге тосам мен сені қазір. Бүйтіп ұстап отырамын. Сорлы нәкәс, құрсана. Ой, жаным. Атың кім? Қазір мен сені емдеймін, иә? Папаң қақта? Папасы қайда екен? Әкесі вахтада. Құдай жаным! Ойбай! Бұл жерде енді қарындасым тымау ғой. Сол тымауға қарсы сифазолин саламыз. Қай жерге саласыз, ағай? Жамбасқа ғой. Қай жер ол? Көт та, кәдімгі көт, нәкәс ау. Тиктокта билеп жүрсің ғой сол көтіңмен, сорлы. Құланып қалған роднойың. Мал, анаумен қазанды араластырады. Сөйттім да ал. Жүзігімді түсіресің, қойшы, анан, мал! Шығар жүзін. Аяқ ауыр жүрші бі? Қазір шашасыз, осы мен сені ауызға тығам. Жылы су қалай ағады? Астын бұрайсың, астын. Мал! Қайғымыз жылмайып қалсын. Дұрыстап отыр, сындырасың ана, не қазір, Қумаш бұл біздің үйде баяғыдан тұрған бұл су. Шықпайды менікінің. Кто ты мой новый герой?